Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бүгін біз кезекті сұхбатымызды жалғастырамыз. Бүгінгі біздің қонақ конфессияаралық және өркениетаралық диалогты дамыту орталығының бас сарапшысы Салтанат Бектемірқызымен өтетін болады. Қайырлы күн, Салтанат ханым. Бүгінгі сұхбатқа келіскеніңізге рахмет. Жалпы қазіргі дау-дамай, мынау жанжал көтеріп тұрған заманда толеранттылықтың алатын орны қандай? Рахмет сұрағыңызға. Енді біз кез келген жерде, кез келген тақырыпты көтерген алдында біз ол тақырыпқа не мән береміз? Соны анықтап алу керек. Өйткені көбінесе мына даудамайдың өзі, көптеген текетірестің өзі бір ұғымға әр тарап әр түрлі мағына беруден басталады. Қазіргі таңда сіз кез келген сөздікті ашып қарасаңыз, толеранттылықты бір төзімділік, шыдамдылық деп беріледі. Алайда төзімділік, шыдамдылық деген ұғымдар бір уақытқа тәуелді дүниелер. Қазақта бекер емес қой сөз бар, шыдамның да шегі бар деген сөз бар, иә. Сондықтан бұл жерде толеранттылықты, шыдамдылық, төзімділік дегеннен көрі біздің қазақ халқында бұрында толеранттық ұғымы пайда болғанға дейін бар ұғым бар. Ол кеңпейілділік. Яғни, егер де толеранттылықты біз кеңпейілділік деп алатын болсақ, онда барлығын басқаша түсіндіруге болады. Онда мағынасы өзгеріп кетпей ме? Өйткені қоғамның санасында толеранттылық деген жаңа өзіңіз айтқандай бір төзімділік, шыдамдылық деп қана осында мағынада шектеліп қалған. Неге десеңіз, бізде өзіміздің сөздік қорымызда қазақ тілінде мәдениет деген сөз бар, иә? Егер де мәдениет деген сөздің этимологиясын шығу тарихына қарасаңыз, ол қалалық, қала деген араб тілінен кіріп тұр. Алайда біз мәдениетке қазір қала, қалалық деген мағына бермейміз ғой. Оған біз терең мән береміз, мағына береміз өзіміздің түсінігімізде. Сол сияқты кез келген терминнің өзіне уақыт өте келе мағынасы тереңдей бастайды. Сондықтан да біз қаншалықты ол аударған кезде солай шыдамдылық, төзімділік дегенмен де, алайда біз оған төзімділік емес, кеңпейілділік ретінде қазір мағына беріп жүрміз. Оны қалай дейсіз ғой, иә, мысалға. Қалай төзімділік дегеннің неге ол кеңпейілге ауысып кетті дегенде, мысалға төзімділік, шыдамдылық деген сіз шарасыз жасалатын амал. Өзін күштеп жасайтын амал. Өйткені сіз төзе тұру керексіз, шыдай тұру керексіз, иә. Ал толеранттылық ол өз еркіңізбен, санаңызбен, өз ұстанымыңызбен, бүкіл сана сезіміңізбен сол ұстанымда болу, мойындау. Сондықтан бұл жерде бір шарасыз шыдамнан көрі сол өзіңнің шын ойыңмен, санаңменен қабылданған ұстаным ретінде. Енді бұл жай ғана сөз болып кетпес үшін жаңа сіз шиеленістер туралы айтып тұрсыз ғой. Осындай бір қазіргі, иә, осындай бір заманда кетіп тұрған заманда, иә. Енді бірден айту керек, абсолютті толерантты болу мүмкін емес. Ол дұрыс та емес. Жалпы осы толеранттылық пен рухани құндылықтың қандай байланысы бар? Ол тікелей байланысты. Неге десеңіз, біздің құндылықтар, ол қандай құндылықтар? Біздің өміріміз құнды. Біздің тіліміз құнды. Біз үшін жеріміз, территориямыз құнды. Заңдарымыз құнды. Адамдарымыз, онда тұратын адамдар құнды. Қоғам қай кезде толерантты болады? Осы құндылықтар жиналған кезде. Осы құндылықтарға нұқсан келмейді. Тың кезде ғана толерантты бола алады. Сол құндылықтарымызға еш тараптан нұқсан келмей тұрса, онда толерантты бола аламыз. Егер де кейбір мәселелерге қатысты біздің тілімізге, ділімізге, дінімізге, я болмаса территориямызға нұқсан келетін идеялар болып жатса, ұстанымдар болып жатса, ол кезде толерантты бола алмаймыз. Сондықтан бір абсолютті дүние ретінде қарауға болмайды. Өзіміздің құндылықтарымызды құрметтейміз. Яғни өзгенің де құндылықтарын құрметтейміз. Ұлттың, діннің болсын, я қоғамның болсын, өзінше бір бізден айрықша ұстаным болуға құқы бар деп санайтын болсақ, ұстанымда болсақ, ешкім мәжбүрлемей, біз егер де өзіміз ұстаны солай ойлайтын болсақ, сонда толеранттымыз. Біздің қоғамда жалпы толерантты деп айта аласыз ба? Біз өзіміз нық тұрған жерде біз толеранттылық көрсете аламыз. Біздің қоғам бүгінгі таңда бір сол толеранттылықтың, кеңпейілділіктің бір көрнекі көрінісі болып бола алады. Көп мәселелерде, барлығын деп айта алмаймын,
көп мәселелерде біз бола аламыз. Неге десеңіз, бүгінгі таңда мына соңғы кездегі оқиғалардың өзін қарап отсаңыз, өте қиын жағдай болды. Өте қиын жағдай болып отқанда, соны түсіністікпен қарау, бір кеңпейілдік таныту арқылы қаншалықты толерант екенін көрсетуіміз керек. Қазіргі жастарға осы кеңпейіл болу үшін не істеу керек? Қандай құндылықтар керек ол үшін? Бірінші кезекте біз жаңа айттық, ол өз құндылықтарыңды сыйлау, мойындау. Адам бірінші кезекте өзіне толерантты, кеңпейілді болу керек. Және өзгелердің де құндылықтарына басқаша көзқарасты болуы құқы бар деп санау. Жастарға қалай толерантты болу керек деген кезде, бізге мысалға ұнайды, айталық, мұсылман емес елдерде айталық, Корея болсын, Жапония, бір басқа кез келген елді алайықшы, сол жерде жаңағы мұсылмандарға мешіт соғып беріпті, болмаса осындай мүмкіндік жасапты деген бізге ұнайды. Неге? Біз ол халықты бір мәдениеті жоғары, толерантты, кеңпейілді халық ретінде сыйлай бастаймыз. Тура сол сияқты біздің де қоғамда өзімізден басқа дінді, ұстанымды көзқарасты ұстаған адамдарға сондай бір сыйластықпен қарау бұл толеранттылықтың көрінісі. Басқаның құқын, басқаның ділін, тілін, ұлтын, ерекшелігін, дәстүрін сыйлау бұл ең осы абзал мінездердің бірі. Бұның барлығын бір толеранттылықтың көрінісі деп қабылдауымыз керек. Алтын уақытыңызды бөліп, құнды ақпараттармен бөліскеніңізге рахмет, Салтанат Бектемірқызы. Қуанышты жақсы күндерде жүздескенше. Сау болыңыздар.